Ассалаумалейкум. Мына ақсары препарат жайлы айтып өтейін. Ақсары препарат бұл ивермек саламайтын адамдарға арналған. Асау малдарына, соларға сепсе болады. Ивермек саламайтын малдарға. Бұл ивермектің жидкий түрі былайша айтқан кезінде. Ивермек сасаңыз, кене бүргесі, қотыр кенесі қалай кетеді, тура осы препаратты сепсеңіз, тура солай қотыр кене бит бүргесінің бәрі кетеді. Ит шыбында өледі бұдан. Бұны малдың төрт түлігіне де қолдануға болады. Әр малдың екі қолтығына, екі шатына себеді. Екі қолтығы мен екі шатына шылқылдатып себеді. Шылқылдатып деген сөз 5 рет бір қолтығына, 5 рет екінші қолтығына, 5 рет бір шатына, 5 рет екінші шатына. 5 рет деген сөз 5 рет басады сонда бір қолтығына. Малдарға бұны сепкеннен кейін бір айға дейін жабысқан кене бірге ит шыбын өліп түсе береді. Денесіне жол аямайды. Қанын сорам деп кеп жабысатын болса, өліп кеуіп түсе береді. Малдарға зиян жоқ. Малдар жалап қойса да зиян жоқ. Мал өзінің денесіне сепкенін жаласа да өлмейді. Сосын бұл препараттың тағы бір жақсы қасиеті бар. Төрт түлік малға да қолдана береді. И бұны сепкеннен кейін ертесіне сойып алып жей береді. Бұны күтудің қажеті жоқ. Ивермек сияқты. Ивермек салғаннан кейін бір айға дейін күту керек қой. Сол күні сойып жей алмайсыз. А бұны сразу сойып жей бересіздер. Сосын тағы бір жақсы қасиеті бар. Бұл препаратты екі положенияда себуге болады. Бірінші положениясы мына насадкасын бұрап, спрей дегенге қоясыз, спрей деген жазуға. Сөйтесіз де жақын жерден себесіз. Екінші положениясы мына стрем деген несі бар, струйна шашатын. Оны ұзақтан тұрып себе бересіздер асау малға. Сосын тағы бір жақсы қасиеті бұны құрттаватқан қойларға себуге болады. Қойлардың именно көбіне құйрығы құрттайды. Құйрығын көтересіздер де 5 рет шылдатып теуіп тастайсыздар. Бір айға дейін құртын өзі өлтіре береді и құрттатпайды бір айға дейін. Бұл препарат бір айға дейін қанға сіңіп қанда жүреді. Бірақ малға ешқандай зиян жоқ и малды сойып жейтін кезінде, малды бауыздаған кезінде қанымен бірге шығып кетеді. Денесінде қалмайды зардабы. Так что осы препаратты алып қолданып көріңіздер. Малы бар достарыңызбен бөлісіңіздер. Сұрақтарыңыз болса, мына номерлерге хабарласыңыздар. Егер мен номерімді көтермей жатсам, осы номерлерге хабарласып, осы номерлерде сұрақтарыңызбен сұрай беріңіздер. Сұрақтарыңызды қойып сұрай беріңіздер.